саламатсыңдар алтыншы сынып оқушылары ә, бүгін бізде 12 ші сабақ ә, есептер шығару сабағы жоспарды білесіңдер жоспарды ә, осы YouTube арнадағы ә, сообщество деген бөлім бар сол, сол жерге салып қойған болатынмын қай күні қандай тақырыпта видеолар шығатындығы барлық тұр озып кеттік ағай қалып кетіп баражатырсыз ағай деген әңгімелерді комментарийден жазып жазбай қойыңыздар өткен менің өзімнің жоспарым бар сол жоспарымен ғана жұмыс жасаймын енді сіздердің мұғалімдеріңіз басқаша жоспарлаған болса енді ә, бізге енді ол тиімсіз болуы мүмкін сондықтан да мен өзімнің жоспарыммен сабақ өтемін осылай енді осы бара жатқан құтты болсын оза беріңіздер біз тиянақты түрде барлық есепті қалай шығару керектігін осылай түсініп кетеміз менің оқушыларым солай оқу керек сонымен үй тапсырмасы сабақ тағы оқу тапсырмасы бұл ен бұл әңгіменің барлығ басқа мектептердің оқушыларына арналған өзіміздің алтыншы а сыныбының оқушылары осы жетпіс сегізінші өткен сабақта берген болатын оқу тапсырмасы ретінде қалай шығаратын едік берілген пропорциядан жаңа пропорция құру керек пропорциямыз қандай сегіздің беске қатынасы тең болады 24 төрттің он беске қатынасына пропорция осындай еді Бұған тең пропорция құру үшін бірінші әдісіне ет, шеткі мүшелерінің орын ауыстырсақ болатын еді. 15 бөлінген 5, тең 24 бөлінген 8. А, тұрс, 8. Аха. Ортанғы мүшелерінің орын ауыстырсақ, тағы да тең пропорция шығатын еді. 8 бөлінген 24, 5 бөлінген 15. Аха, Тағы не? Тағыда да екеуін те орын ауыстырсақ. 15 бөлінген 24 5 бөлінген 8. Тағы дағандай. Тағы да бұлай ила орындарын ауыстырсақ. 15 бөлінген 8, 5 бөлінген 24 десек, а болмай қалады, Қалай істеуге болады? Бұлай орындарын ауыстырсақ 8 сегізден 5 тең 24 төрттен 15 бессек мыналардың барлығын осылай орындарын ауыстырып шығаруға болады негізінде а бізде шеткі мүшелернің ғана орнын ауыстыр деген ғой иә шеткі мүшелері мынау мына жер міне тұр шеткі мүшелерін ауыстырған кезде мынандай болады мен байқамаппын ғой мына жерде шеткі мүшелердің ғана орнын ауыстыр деді екен екіншісінде он бөлінген жеті дейміз тең болады 18 сегіз бөлінген тоғыз дейміз иә екіншісінің ә жауабы мынау бірінші біріншісінің әсі мынау екіншісі ортаңғы мүшелерін ауыстыр дейді О, өте оңай екен ғой не есеп мен мынаны неғылып жүрмін ғой он алты ортаңғы мүшелерін орнын ауыстыру бөлінген төрт тең болады жиырма бөлінген беске өйткені н мұнан мен мынаның орнын не істедім ауыстырдым екіншісі отыз алты бөлінген тоғыз тең болады 28 сегіз бөлінген жеті иә ортаңғы мүшелерін ғана ауыстырдым өте оңай екен негізі тапсырма сонымен оқу тапсырмасы бітті келесі есепті шығаруды жалғастырамыз сексенінші есеп төртінші санды тауып тура пропорция құрыңдар дейді енді тура, тура пропорция құру үшін мен былай жазсам болады 24 төрт бөлінген сегіз тең тоғыз бөлінген үш десем тура пропорция болады өйткені жиырма төртті сегізге бөлсек те үш болады тоғызды үшке бөлсек те үш болады дұрыс па екіншісі басқаша құрастыруға да болады егер басқаша құрастыра алсаңдар жазсаңдар болады екіншісі былай қараймыз отыз бөлінген қырық сегіз тең болады жүз бөлінген әйтеуір бір сан мысалға дейік бұл санымыз кешегі есептер сияқты 48 сегізді мынаған көбейтіп мынаған бөлу керек 48 сегіз қазір калькулятор шықсын қырық сегіз көбейту жүз бөлінген отыз жүз алпыс яғни мына жерге мен жүз алпыс керек мынаны табу үшін қырық сегізді жүзге көбейтіп отызға бөлуім керек еді сонда не қояды екенбіз жүз алпыс қояды екенбіз мынандай жақсы бір не тауып алдым программа Шамал қою қылып жазады екен сосын өшіргіші әрібі стрелка барлық нәрсесі бар екен осы бізге ыңғайлы екен екіншісін шығардық үшіншісі тура пропорция құру керек тоғыз 28, сегіз жеті байқасаңдар жиырма сегізді бөлсек төрт болады отыз алтыны тоғызға бөлсек деп, төрт болады сондай ма 9 екен білем. 9 қанчаға білген? қанчаға 4 36. Мен 9 тоғыз екенін білемін тоғызды қаншаға қаншаны тоғызға бөлгенде төрт шығады отыз алты сол кезде мен отыз тауып алдым міне осылай шығарылады енді мынау шамалы қиындау у деймін былай есептес салайық екі бүтін оннан төрт бөлінген төрт бүтін оннан екі дейік сосын үш бүтін оннан бес бөлінген x дейік иксті табу үшін не істейтін едім бөлшек сызығын сызамын қарама жатқан астына жазамын екі бүтін оннан төрт қалған екеуін бір біріне көбейтемін төрт екі көбейту 3 бүтін оннан 5. калькуляторды ашайық 4 бүтін оннан екі көбейту 3 бүтін оннан 5, бөлінген 2 бүтін оннан 4. 6 бүтін мыңнан сонда мына жерге мен 6 бүтін мыңнан бір жүз тексеріп көрейік екі бүтін оннан бөлінген 4 бүтін оннан түр, бүлінгін, нөл бүтін елу жеті он төрт жиырма сегіз үш бүтін оннан бес бөлінген алты бүтін бір жүз жиырма бес нөл бүтін елу жеті он төрт жиырма сегіз иә екеуі бірдей сан осылай шығарылады екен көрдіңдер ма сексенінші есеп түсіндік па түсінген болсақ келесі есепке өтейік сексен бірінші есеп пропорцияның белгісіз мүшесін табу керек пропорцияның қасиетін пайдаланамыз шеткі нүктелерінің шеткі нүкте депұн ғой шеткі мүшелерінің көбейтіндісі ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең яғни төрт көбейту тең болу керек үш көбейту тоғыздан сегіз төрт көбейту икс жақсы жазылады екен иә мына ручка үш пен тоғыз қысқарады үш бір сегізді үшке бөлуім керек x-ті табу үшін 8 бөлінген 3-ті бөлемін 4-ке. Айтпесе, ә? 3-тен 8 бөлің көбейті қолып, 4-тен 1 деп болады. 4-тен 8-ті сұқарап, 2-1, 3-тен 2. Сонда, x-тің жауабы не шықты? 3-тен 2 болды. Осылай тапсақ болады екен. Келес, екінші. 7 көбейті x, 10, 5 көбейті 2 бүтін онын 8 x-ті табу үшін 5 көбейту 2 бүтін оннан 8 бөлінген 7. Так, 5 көбейту 2 бүтін оннан 8 бөлінген 7, 2 болады екен. Сонда x-тің жауабы не болды бізде? 2 болды. Тек сүрін жасып 2 бөлінген 2 бүтін оннан 8, тең 5 бөлінген 7 тұра пропорция тексеріп сенбесеңдер тексеріп көрсеңдер болады Мен сенбеудің сен де қажеті жоқ өйткені көбейтінділері ортаңғы мүшелері мен шеткі мүшелерін көбейтіндісі тең болып тұр үшінші есеп он екі көбейту тең болу керек тоғыз көбейту жетіге X табу үшін тоғызды жетіге көбейтіп он екіге бөлу керек он екі мен тоғыз қысқарады үш төрт жиырма бір бөлінген төрт немесе 5.4-тен 1. 5.4-ді -де 5.125-ден десек те болады, де? иә? 5.125-ден 25. Сонда жауабы 12 бөлінген 7 тең 9 бөлінген 5.125-ден 25 болды. Осылай шығарылады екен. 4-шісі 6.5 көбейту тең болады 5 бүтін оннан екі көбейту x. x та 6 ті табу үшін алты бүтін оннан бесті сегізге көбейтіп бес бүтін оннан екіге бөлу керек тең алты бүтін оннан бес көбейту сегіз бөлінген бес бүтін оннан екі он болды екен жауап жауаб он болды сонда тексерсек 6 бүтін оннан а алты бүтін оннан бес бөлінген бес бүтін оннан екі тең болады он бөлінген сегізге осылай шығарылады екен қалғандарын шығара аласыңдар ғой иә уақытымызды құртпайық тура осы тәсілмен шығарып кете бересіңдер келесі пропорция түрінде жазыңдар дейді енді бұл өте оңай мына екеуін шеткі нүктелер деп ойлаймыз үш тең сегіз мына екеуін мына екеуін ортаңғы мүшелер деп ойлайық төрт алты бөлуі бар сонда үш бөлінген төрт тең алты бөлінген сегіз болады әйтпесе былай алсақ та болады екен иә мен мынаны бөлу мына мен мынаны бөлу деп алсақ болады сонда қандай тоғыз бөлінген он екі тең төрт бөлінген үш міне тоғыз бөлінген он екі бөлінген үш пропорция құрастырдық 15 бөлінген он 15 бес бөлінген он тең алты бөлінген тоғыз иә отыз бес бөлінген жиырма пропорция түрінде жазып жатырқ тең сегіз бөлінген он төрт ағай дұрыс па деп сенбейтіндер болса 35 бесті жиырмаға бөлемін бір бүтін жүзден шықты жаттап алыңыздар тағы да сегізді ә, он төртке бөлемін отыз бесті жиырмаға бөлдім 35 бес бөлінген жиырма бір бүтін жүзден жетпіс бөлінген он не үшін ондай болды қазір үшті төртке бөлдім а алтыны сегізге бөлді екенбіз ғой ойбу мен қателесіппін қателесіппін негізі менде қателесемін балалар мен де мұғаліммін менде андай калькулятор емеспін мына жерде тоғыз үшті төртке бөлдік сосын алтыны сегізге бөліп жатқан екенбіз сондықтан да тоғызды он екіге бөлемін төртті үшке емес үшті төртке бөледйік мына жерде он бесті әлі тексергенім жақсы болды он бесті онға бөлемін сосын -да 6-ға бөлемін мына жерде отыз бесті жиырмаға бөлемін мына жағынан он төртті сегізге бөлемі он төрт сегізді он төртке емес он төртті сегізге былайынан бөлемі тексеріп көрейік енді н отыз бөлінген жиырма бір бүтін жүзден жетпіс бес он төрт бөлінген сегіз бір бүтін жүзден жетпіс шығады екен иә так сонымен бесіншісі он алты бөлінген сегіз тең болады он бөлінген беске он алтыны сегізге бөлсек те екі онды беске бөлсек те екі болады төрт бөлінген екі тең алты бөлінген үш иә көбейту арқылы біз бөлуді пропорцияны шығарып алдық қалай пропорцияның қасиетін пайдаландық қасиеті деген пропорция берілсе шеткі мүшелердің көбейтіндісі ортаңғы мүшелердің көбейтіндісіне тең еді шеткі мүшелер бізде қазір төрт пен үш болып тұр міне ортаңғы мүшелері екі мен алты немесе мыналарды шеткі мүшелер мынаны ортаңғы мүшелер десең де болады өйткені ә, тең пропорция құрастыруға болады яғни yani, шеткі мүшелер деп алты мен екіні аласыңдар ортаңғы мүшелер деп төрт пен үшті аламыз төрт және үш мынау да мына екеуі бі негізі бір біріне ұқсас пропорциялар ұқсас болғанда тең пропорция емес просто пропорция құрастырып жатырық мынадан мынаны құрастырдық түсінасыңдар ма Ө, кеше өттік қой ортаңғы мүшелердің орнын ауыстыру арқылы пропорция құрастыруға болады осылай ге болады екен сонымен сексен екіні түсіндік сексен үш иксті табыңдар x мына жерде тұр тура осы қасиет екі x ті алтыға көбейтуім керек ол тең болады 3 көбейту 5-ке. 12x тен болады 15-ке. x-ым тен болады 15 бөлінген 12 ге 5-ке қысқарса, 3-ке қысқарса 5 бөлінген 4 болады. x-ым сонда 5 бөлінген 4 болды. Емесе 1 бүтін 4-тен 1 ондық бөлшектерінде жасам 1 бүтін 10-ден міне екіншісін немесе соңғысын орындай салайық соңғысы тоғыз көбейту бес икс да? ортаңғы мүшелерін көбейттім шеткі мүшелерін көбейтінісіне тең болу керек жиырма жеті көбейту он алты тоғыз жерде бесіміз қырық бес икс тең жиырма жетіні он алтыға көбейтуім керек жиырма жеті көбейту он алты төрт жүз отыз бөлуім керек қырық беске тоғыз бүтін оннан алты өйткені иксті табу үшін төрт жүз отыз екі бөлінген қырық бес икс тең тоғыз бүтін оннан алты міне осылай болады екен так сексен төртінші есеп үй тапсырмасы ретінде беріледі оқу тапсырмасы ретінде Ұзындығы 3,5 темір білуішенің. Темір білуіші. Ұзындығы ған шекен? 3,5 метр екен. Барлық массасы қанша? 8,4-3 килограмм екен. 8,4-3 килограмм. Осы 3,5 метрі 8,4-3 килограмм екен. Осы білуішеден 2 метр қиып алынды дейді. Нәжерден 2 метрін қиып алып 2 метрін қиып алып тастағын. иә мына жағын полный қиып алып тастаған сонда қайсысы қалды қай жағы қалды бізде мына жағы қалды иә бұл қанша метр бұл бір жарым метр өйткені үш жарымнан екі метрді алып тастасақ қанша метр қалады бір бүтін оннан бес метр қалады соның қалған бөлігі неше килограмм осы қалған бөлігі бір жарым метр қанша килограмм екенін табу керек пропорция пропорцияны былай құрастырасыңдар үш бүтін оннан бес метр сегіз бүтін төрттен үш килограмм болса бір бүтін оннан бес метр икс килограмм метрдің астына метрді килограммның астына килограммды жазып иксті табасыңдар менің нем сендерге түсінікті болды деп ойлаймын неде шпрагалка дейді ғой сендерге бағыт сондай есептеп маған суретке түсіріп жіберетін боласыңдар лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаймыз жарай ма жақсы